Карты бар үйдің қазынасы бар, бірақ сол баға жетпес байлыққа теңейтін қарияларымыздың жалғыз қалып жатқандары көп. Мұндай күйдегі ата-әжелердің шаруасына Жас Отан жастар қанатының белсенділері қолғабыс етеді. Петропавлда «Қарттарым аман саумысың» акциясы бастау алды. Бірінші күні ұл қыздар тыл еңбеккері Сәлтай Өмірзақованың ауласын қоқыстан тазартты. Сәлтай Өмірзақова 9 жыл жалғыз тұрады. Тыл еңбеккерін үйіндегі пештің түбінен жылынып отырған жерінен таптық. Күнде таңертең тұрып, аяғын жылылап киіп, ағаш әкеліп от тұтатады екен. Суын әлеуметтік қызметкер тасып береді. Ауыз үйдің едені қаусап, төбесі шіріп тұр. Сондықтан Сәлтай апаның жаққан отынан үй оңайлықпен жылы қоймайды. Басқа шаруаға халі келмейді. Бағып қаққан үш баласы жан жаққа кеткен. Олардан қайыр күтіп отырған ана жоқ. Мұндай күйдегі қарияларды Жас Отандық жігіттер жалғыз қалдырған емес. Олар бұған дейін көктемде келіп, Сәлтай Өмірзақованың ауласын қардан аршып, ағашын жарып беріпті. Қарттар мерекесі қарсаңында қайта келген балаларды әжей қуанып қарсы алды. Жуылатын жеріп жоқ, монша бар еді, ол да құлап қалды. Жаңбыр жауса, менің верандадан су ағады, қысты күні қар түседі, ағып тұрады ол кісі. Уже стеналары бәрі құлап жатыр. Төбесі пол тоже провалился веранде. Моншамды сол кішкентай болса да маған бір өзі монша істеп берсе екен. Онан басқа ештеңе. Рахмет сендерге қыздар, ұлдар. Осындай бақытты болыңдар, ғұмырлы болыңдар, келіп көмектестеріңіз, осындай әжелеріңіз, апаларыңыз. Әжейдің ауласында 10 шақты жас еңбектеніп жатыр. Қыздар ауладағы шөпті орыса, жігіттер құбырдар шуды. Бүгін жастардың күрек сыпырғышын сайлап, Сәлтай апайдың үйінен бастаған акциясы қазанның 5-іне дейін жалғаспақ. Бүгін бізде «Қарттар маман саумысың» атты акцияның ресми түрде бастап жатырмыз. Бұл акцияның барысында бүгін біз Сәлтай Өмірзақ қызына еңбек ардагеріне көмекке келіп отырмыз. Жастандықтар ардайым осы ардагерлерге қол ұшын созуға дайын. Осы мереке алдында жастандықтар барлық қаланың ардагерлерін осы мерекемен құттықтап, осындай көмекке келеміз. Жас отандықтар облыс орталығында жер үйде тұратын жалғыз басты қарттардың барлығына қолдан келгенше көмек қолын созбақ. Мұндай қариялардың тізімін оларға қалалық ардагерлер кеңесі береді. Жастар өз еңбектерінен бөлек жалғыз жандармен сөйлесіп, әңгімесіне құлақ түрудің өзі үлкен маңызға екенін жақсы біледі. Ақбөпе Тәңірберген, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.